Қайырлы күн болсын, ерекше дәмді лимонный пирог дайындаймыз. Алдымен мискамызға ұн саламыз. Үстінен бөлме температурасындағы сары майды салып, жақсылап қолмен үгітіп араластырамыз. Сонда бізде үгілмелі крошкалар пайда болу керек. Крошкаларымыз міне осындай болу керек. Одан кейін осының үстіне сахарная пудраны саламыз және ас содасын, одан кейін қопсытқышты саламыз. Одан кейін 60 грамдай өлшеп қаймақ саламыз. Қаймақ менде 20%. Барлық құрамы төмендегі описание бөлімінде жазылған. Артық ештеме қосуға болмайды. Осы құраммен өлшеп салсаңыздар бәрі дәл шығады. Енді қамырымызды салафанға салып, тоңазытқышқа жарты сағатқа немесе 15-20 минутқа да қоюға болады. Енді салмасын дайындаймыз. Салмасына бір үлкен апельсин және 2 кішіректеу лимон жарайды. Оларды осылай дәнектерінен тазартып, сыртқы қабығымен де турап жаңағындай блендерден өткізуге болады, немесе қабығын ашып тастауға да болады. Блендерден жақсылап өткізгеннен кейін, менде блендерден өткізілмеген, үстіне кукурузный крахмал қосамыз міндетті түрде, және қант қосып осы ингредиентті жақсылап араластырамыз. Араласқаннан кейін барып, оны жай отқа қойып қыздырамыз. Енді пирогтың үстіңгі бөлігін дайындаймыз. Ол үшін мискамызға ұн, сары май саламыз және қант саламыз. Шай қасықтың ұшымен ванилин саламыз. Барлығының өлшемі бар, қыздар, ол описание бөлімінде жазылған. Міне енді осы барлық қосылғанды араластырып крошка жасаймыз. Енді қамырымызды тоңазытқыштан алып, осылайша қолмен пергаментный бумаганың үстінде жаямыз. Оқтаумен де біркелкі етіп жайып алуға болады. Содан кейін формамызға кигізіп, бортиктарын көтеріп 3-4 сантиметрдей. Ішіне салмамызды құямыз. Ол суыған болу керек. Суытып барып саламыз. Одан кейін үстінде жаңағы дайындаған крошкамыз саламыз. Және духовкада қызып тұрған пеште 180 градуста 35-40 минуттай пісіріп аламыз. Пирогты духовкадан бірден алып турап жатырмын. Олай істеуге болмайды әрине, суытып барып турау керек міндетті түрде. Сол кезде ішіндегі салмасы жаңағындай ағып, былжырап тұрмайды. Мынау суыған кездегі көрініс. Міне осындай болып, әдемі болып піседі, дәмі өте ерекше. Каналыма жазылып, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Менен әлі алда талай пайдалы рецепттер болады. Соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Ас болсын.